Ақтөбеде жарым жан жарнамалары мен мүгедек маңдайшалар көрмесі өтті. Ауыл шаруашылық колледжі студенттерінен құралған ұлт тірегі қоғамдық ұйымы қаладағы көрнекті ақпараттардан 100-ден аса қате тауып 30% түзетті. Бірақ заң талабын орындауға кәсіпкерлер атүсті қарайды. Ескертуге құлақ аспайды. Мемлекеттік тілдегі жарнамалардың сауатты жазылуын жолға қою үшін ұйым жастары көпшілік орында қате жарнамалар көрмесін ұйымдастырды. Ұйым мекеме маңдайшалары дүкендердің мекенжайын суретке түсіріп, қателерін де анық етіп көрсетіп қойған. Мақсат сауатсыз жазғандарды көпшілік алдында ұялтып, өзгелерге сабақ қылу. Бұл акция бүгін игі бастама, акция өз жалғасын табады. Менің ойымша, бұл ұлттық сана, ұлттық сезімге байланысты. Мемлекеттік тіл, қазақ тілін мойындау керек және тіл полициясын құру керек.